қымбатты көрермендер, апат айтып келмейді десе де, өрт сөндіру қызметі дәл осылай өрт болған жағдайда жанталаса жұмысқа кірісе кетеді. Кеттік жігіттер! Ең күрделі зиян тигізетін өрттер өртке қауіпті объектілерде жиі болады. Отын мен көмір жағатын жер үйлер бұл тізімнің көш басында тұратын анық. Мамандар өрт қауіпсіздік ережесін білмейтін, біле тұра сақтамайтын тұрғындардың әлі де көп екенін айтады. Рұқсат па? Жалпы өрт кезінде қауіпсіздік шараларын білесің бе? Білмейсің ба? Айтпады ма ата-анаңыз? Мысалы, сіріңке мен ойнауға болмайды, солай ма? Айтты. Аха, тағы не қандай қауіпсіздік шараларын айтты? Иә, оның соңы қайда апаратын ойлаудың өзі қорқынышты. Әлемде бір жылдың ішінде 5 миллионнан аса өрт оқиғасы тіркеледі екен. Ал қоршаған орта мен адамдарға әсер ететін өрттің қауіпті факторлары мыналар дейді мамандар. Ашық от және от ұшқын, газ қышқылының концентрациясының төмендеуі, қондырғылардың, ғимараттардың зақымдануы және қирауы, тиісті қауіпсіздік ережелерін сақтамау. Дегенмен қауіпсіздік шараларын жүргізіп, қала тұрғындарына тиісті ережелерді ескерту арқылы оқыс жағдайдың алдын алуға болады. Зауыттан шыққан пеш, бұның орналастырудың өзі талаптары болады, жаңағы нұсқаулық дейді. Ал енді сол бойынша орналасқан, бұл жерде енді байытқан кезде күнделікті қауіпсіздік шаралары орналмаған, мысалы бұғазандық бөлмесінің ішінде сол сияқты жанғыш заттар тұрмау керек, ешқандай артық заттар. Мұны тек қана жаңағы көсе, қалақ, сол болды, басқа ешқандай артық заттар тұрмау керек. Осыларды алып тастаймыз, болды. Сондай ақ әр нақты объектілерде өртті болдырмау системасы, ғимарат және қондырғыларда, көлікте, материалды сақтайтын ашық жерлерде қауіпсіздік ережесі қатаң сақталу керек. Мұндай сөндіру шаралары жылда сезонның алдында болып тұрған дұрыс па деп өзім ойлаймын. Тұрғындардың үйлерін есіне салып, кішкентай балаларға сіріңке спичка артыстауға болмайды. Оларды қол жетпейтін жерге қою керек. Және пештің қасына балаларды ойнатуға болмайды. Пешті қатты градуста нестеге отынды жағуға болмайды. Қажетті ереже бекітілгенімен қадағалап жатқандар аз. Демек әлі де халыққа тиісті қауіпсіздік шараларын түсіндіреді су қажет. Тілсіз жаумен құтқарушылар ғана емес, тұтас қоғам болып күресу керек дейді мамандар.